Ақсайда көпқабатты үйлердің жедел сатыларын жаңарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Өткен ғасырдың 80 жылдарында салынған 9 қабатты үйлердің басым бөлігінде жедел сатылар әбден ескірген. Тек өткен жылдың өзінде өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасының шеңберінде 18 жедел саты және 4 үйдің шатыры жөнделді. Бұл жұмыстарға республикалық және жергілікті бюджеттен 213 миллион теңге қаржы жұмсалды. Шахардың 10-шы шағын ауданындағы бұл 9 қабатты үйдің тұрғындары 30 жылға таяу уақыт бойы табаннан таусылып пәтерге баспалдақпен көтеріліп жүрген. Бұл жағдай әсіресе балалы отбасылар мен қарттарға қиындық тудырған еді. Енді міне ескі жедел саты жаңасына ауыстырылды. 10 жыл бойы ай сайын төленетін төлем де қалтаны қақпай. Тұрғындар да мәселенің оң шешім тапқанына риза. 9-шы этажда тұрамыз. Бізге өте қиын деп те айту болмайды, ауырлау болды енді. Өте ыңғайлы, және өмірді жеңілдетеді екен. Осы лифттің арқасында балдарымыз да сыртқа шығады, үлкен қарт кісі бар, оған да өте жеңіл көмек болды. Сол қуаныштымыз, қолданамыз, ыңғайлы, өте жақсы. Рахмет көп-көп. Бүгінде 152 көпқабатты тұрғын үйде 210 жедел саты бар. Соның 99-ы жөндеуді талап етеді. 2020-2025 жылдарға арналған тұрғын үйлерді жаңғырту мемлекеттік бағдарламасы аясында былтыр 18 жедел саты жөнделген. Бұл жұмыстар өз жалғасын тауып, биыл тағы 18 жедел саты жаңғырту көзделуде. Шаһарда бағдарламаға қатысуға қызығушылық танытқан тұрғындардың қатары жыл санап көбейіп келеді. Жалпы көпқабатты үйлерде тозған жедел сатыны жаңасына ауыстыру үшін тұрғындар санының 3-2-сінің рұқсаты қажет. Жұмыстарды қаржыландыру қайтарымды негізде жүзеге асырылады. Жобалау сметалық құжаттама және жұмыс құны әрбір жедел саты бойынша жеке дайындалады. Өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында ақша жаңғырту мекемесі жүзеге асыру бағытында құрылып 2014 жылы осы уақытқа дейін жалпы 52 жоба іске асты. Ол жобаның ішінде 52 жобаның ішінде жалпы 40 жедел саты күрделі жөндеуден өтті. Сонымен қатар қалғаны көпқабатты үйдің шатырлары жөндеуден өтті. Жалпы 2014-тен осы уақытқа дейін бюджеттен 577 миллионнан астам қаражат бөлінді. Оның ішінде 237 миллион астам қаражат республикалық бюджеттен бөлінді. Қалған қаражат жергілікті бюджеттен бөлініп іске асырылды. Соңғы жылдары шаһардағы тозығы жеткен көпқабатты үйлердің шатырын жөндеу жұмыстары да қарқын алды. Былтыр 4-ші және 10-ші шағын аудандағы 2-ші, 8-ші, 13-ші, 14-ші үйлердің шатыры қалпына келтірілді. Бұл жұмыстарға 82 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалған. Ал биыл 4 көпқабатты үйдің шатыры жаңаланбақ. Айым Ғабдылбарқызы, Алтынбек Майкенов, Ақжайық арнасы.